Карантинді бұзушылар Нұр-Сұлтан қаласында да анықталды. Олардың барлығы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Алматы полициясы Наурызбай Батыр көшесіндегі үйлердің бірінің жертөлесінде жұмыс істеп тұрған стрип-клубтың бар екенін анықтады. Мекеменің иелері карантиндік шараларды бұзғаны үшін жауапкершілікке тартылды. Криминалдық полиция басқармасының қызметкерлері стрип-клубты алдын алу және азаматтардың жаппай шоғырланатын жеріне мониторинг жүргізу жұмыстары кезінде анықтады. Мекеме Алмалы ауданындағы Наурызбай көшесіндегі үйлердің бірінің жертөлесінде орналасқан деп хабарлайды полиция.кз сайты. Тәртіп сақшылары аталған стрип-клубқа барған кезде 13 қыз ерлерге қызмет көрсетіп жатқан. Қыздардың Алматыға Қазақстанның түкпір-түкпірінен жұмыс істеу үшін келгені белгілі болды. Халықтың санитарлық-эпидемиологиялық саламаттылығы саласындағы заңнаманың талаптарын сондай-ақ гигиеналық нормативтерді бұзған үшін құқық бұзушыларға Қазақстанның әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінің 425-ші бабы бойынша әкімшілік хаттамалар толтырылды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.